Жыр алыбы Жамбыл Жабаевтың туып өскен ауылында 150-ден астам үй жарыққа жармай отыр. Амалы таусылған тұрғындар қарағайдан электр бағаналарын жасап, тоқты өздері тартып алған. Алайда оның қуаты бәріне жетпей, жұрттың жаңа техникасы шетінен істен шығыпты. Жарыққа жармаған ауылдың жайын тілшіміз Сымбат Ғалымбекұлы айтсын. Бекен әжей жарықтың жиі өшуі талай техниканы күйдіріп бітті деп күйінеді. Мәселен, жақында ғана алған су жаңа тоңазытқышы бірден істен шығып, қазір ауласында шаң басып тұр. 80-нің сеңгіріне таяған қария электр қуатының аздығынан азық түлік те бөлініп жатқанын жеткізді. Жарық жоқ, ана бәрі ағып кетеді, су не продуктылар бұзыла бастайды. Сонымен не қыламыз енді? Қашанғы айтамыз. Қиыншылық көріп отырмыз ғой осы светтен. Свет болмаса телевизорде сөйлемейді. Телевизор үлкен телевизор балалар әкеп бермейді, ол кешке жақын істемейді, нетіп тұрады, өшіп тұрады. Холодильник анау бұзылып далада тұр. Алматы облысындағы Жамбыл ауылының шетіндегі 150-ден астам үйдің тұрғындары электр бағаналарын өздері қойып тоқтартқан. Бірақ елді мекендегі жалғыз трансформатордың күші кейін қосылған баспаналарға жетпейді екен. Сығырайған жарықтан әсіресе балалар сабақ оқи алмай қиналады дейді Қараша. Баламды оқыту үшін енем үйіне барамын. Балаларым жаққа тастап кетемін, өзім жұмыстамын. Бірде свет болады, кейде сығырайып қалады. Оқи алмаймыз сабақты. Интернет вообще ұстамай қалады. Өте қиын. Телевизор слабый көрсетеді бізде. Күйіп жатыр, бәрі күйіп жатыр. Свет дедім, телевизормен үш телевизор ауыстырдым, үшеуі де күйіп жатыр уже. Жарыққа жолдың азабы қосылып, жұртты әбден титықтатқан. Жаңбыр жауса балшыққа батамыз, бәріміз бір-бір галош көтеріп жүреміз. Уже шыдамында шегі бітті уже бір сөзбен айтқанда. Мен балам жылайды, лично өзі жылайды, мен сабаққа қалай барам. Костюмдері балшық, жылда қанша костюм ауыстырамыз. Ақын Жамбыл Жабаев туып өскен елді мекеннің халқы жарық тартып беріңдер деп ауыл әкімдігінің табалдырығын талай тоздырған. Бірақ одан нәтиже шамалы. Әкім бүйтіп айтты, мен өз құлағыммен өзім сол жерде тұрып естігем. Мен сендер жерді менен алған жоқсыңдар, алған әкімдеріңе барып айтыңдар дейді. Ол әкім бізге халыққа жан ашмаса, неғып отыр әкім болып, мына линиялар замикать етіп, пожар шығатын болса, мына жерге пожарный машина да келмейді. Көп ұзамай ауыл әкімі де төбе көрсетті. Тұрғындарды сабырға шақырған атқамінер сол жерде кезекті уәдесін үйіп төкті. Свет мәселесі және жол мәселесі. Свет мәселесіне келетін болсақ, жобалық сметалық құжаттар жасалған. Қазір күтудеміз, қаражат күтудеміз. Қазір округімізде күннен күнге аула саны, халық саны өсуде. Сол себепті светтің сығырайы туындап тұр. Жол мәселесіне келетін болсақ, 21-ші жылға сметасы дайын болады. Болашақта жолды күтудеміз. Жұрттың күйін кешіп отырмын деген Данияр Ерлігұлы түсірілім тобымызға баспанасын көрсетіп, жарықтың жоқтығы менің де жаныма батады деп ағынан жарылды. Су ортақ, бұл жерде жол ортақ, свет ортақ. Бәріміз сол кісілер көріп отқан күнді мен де көріп отырмын. Ауыл әкімі жарық мәселесін шешуге қаржы қолбайлау екенін айтады. Сондықтан шенеунік облыс бюджетінен 90 миллион теңге сұрапты. Алайда бұл қомақты қаражаттың нақты қашан бөлінетіні әзірге белгісіз. Ал жаттанды жауапқа сенуден қалған жұрт облыс әкімінен көмек сұрамақ. Сымбат Ғалымбекұлы, Думан Дәулетбайұлы, КТК, Алматы облысы.